Аграрлық саладағы ғылыми бағдарламаларды қаржыландыру қысқарғандықтан қостанайлық шаруалар элиталық тұқымды Ресейден тасуға мәжбір. Бұл туралы облыста дәстүрлі түрде өтетін алқап күнде айтылды. Басқосу барысында сала мамандары мен дихандар қауымы егін шаруашылығындағы түйткілді талқылап пікір алмасты. Биыл облыс бойынша 4 миллион гектарға жуық алқапқа дәнді дақылдар егілді. Оның 3 миллион 400 мың гектары бидай. Қостанай өңірі егіншілік үшін тәуекелі көп аумаққа жатады. Сондықтан тыңайтқыш сеуіп, топырақты баптап зиянкестерге қарсы гербицидтерді пайдаланғанда ғана мол өнім алуға мүмкіндік бар. Осыған қажетті мемлекеттен бөлінетін субсидияның уақытылы төленбеуі де шаруаларды титықтатып отыр. Береміз деген субсидияларын уақытында бермейді, оны айту керек. Енді ол енді үкіметтің қаржысына байланысты шығар. Бірақ сол жаңағы тыңайтқыштың, сол жаңағы арам шөпті өлтіретін жаңағы гербицидтердің әлгі бізге нелерін берген жоқ ақшаларын. Ол өзі жаңағы удай, қымбат. Сол қымбаттыққа қарамай, біз соны алдық.